Ақпан негізі суық, аяздай. Иә, ызғары да аз емес, алайда адамдар үшін қыс мезгілінің орны бөлек, ерекше. Иә, ақпан қыстың соңғы айы болғандықтан, қыстың аязды күндерінің қызықты әрі қуанышты болу тек қана өздерімізге байланысты. Әрине. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Эфирде қайырлы таң бағдарламасы. Сейсенбінің бүгінгі таңы жақсылыққа толы болсын дейміз. Армысыздар ардақты ағайын. Алдағы 20 минутта сіздермен бірге болатын менің әріптесім Есбол Төлеміс және де мен Жадыра Жандарбек қызы. Қымбатты көрермендер, дене бітіміңіз сымбатты әрі әдемі болған қаласаңыздар, таңертең бізбен бірге оянып, таңғы жаттығуды жасауды ұмытпағайсыздар. Я Жадыра, бүгін бізге Ария Дэнс, фитнес және би орталығының сұлу қыздары йога жаттығуларын көрсетеді. Экраннан алыстамайық, достар. Қайырлы таң, достар. Бүгінгі таңғы жаттығуымызды йогамен бастаймыз. Сіздермен бірге болатын фитнес және би студиясы Ария Дэнс, мен Ақмарал Ахатовамын және Нугманова Надежда. Осымен таңғы жаттығуымыз аяқталды. Сіздермен бірге болған мен Ақмарал Ахатовамын және Нугманова Надежда. Сау болыңыздар!
Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетейік, сіздер қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Танымдық ақпарат, қызықты сюжет, пайдалы кеңес барлығы тек біздің бағдарламамызда. Кезек тез әрі дәмді айдарында. Ал біздің бүгін аспаздарымыз жемісті тіске басар әзірлейтін болады. Дастархандарыңыз әр қашанда молшылықта болсын ағайын. Бірінші қамыр дайында үшін біздер сүтке жұмыртқамызды жарып саламыз. Бұдан соң тұз, қант салып, қамыр дайындаймыз. Оны жақсылап араластырып, қоймалжың массы болғанша міне қамыр дайындаймыз. Содан соң алманы өңдеп, қабығынан тазартып, ортасында жаңғақтарынан арылтамыз. Оны жіңішкелеп тураймыз. Содан соң бұл алмаларға қант сеуіп сөлін шығарамыз. Дәл осылай біздің бананымызды тораймыз жіңішкелеп. Алмаларды қабығынан тазартып, дәндерін аламыз. Содан соң оны дөңгелектеп тораймыз. Банандарды да торап, дөңгелектеп торап, қант себеміз. Алмаларды алып, әрі қарай қамырға ораймыз. Дәл солай банандарды да алып, қамырға ораймыз. Одан әрі май қызған табада банан мен алманы қуырып аламыз. Дайын алмаларымыз бен банандарымызды май сорығы үшін сүлгіге салып қоямыз. Одан әрі оны ұсынылатын тәрелкелерімізге әсемдеп саламыз. Алмаларымызды қуырма қабық пайда болғанша қуырып алдық. 3-4 минут. Банандарымызда дәл солай қуырлады. Қамырдағы алмамызды алмамен әсемдейміз, ал бананмен ұсынылатын қамырдағы банандарымызды бананмен әсемдейміз. Ұсыну тәртібі бойынша қуырылған алмадағы, қуырылған қамырдағы алмамен бананның бетіне қант ұнтағы себіледі. Одан әрі әсемдейміз. Талған бойынша әсемделеді. Құрметті телекөрермендер, астарыңыз дәмді болсын. Өзге елді танудың кілті оның тілін меңгеруде жатыр. Өйткені әр ұлттың болмысы мен мінезі, мәдениеті мен әдебиеті тілінен көрініс табады. Дұрыс айтасың Есбол, өзге тілді жылдам оқудың қандай әдістері бар? Шет тілін меңгеру қаншалықты оңай? Бұл сұрақтардың жауабын келесі бейнеүзіктен біле аласыздар. Өзге елді танудың кілті олардың тілін меңгеруде жатыр. Өйткені ұлттың болмысы мен мінезі, мәдениеті мен әдебиеті тілінен көрініс табады. Ал өзге тілді жылдам игерудің қандай әдістері бар? В этом центре мы кез келген тілді үйрену үшін ең алдымен адамның қызығушылығы болу керек. Шет тілін үйрену үшін жайғана сөз немесе оның аудармасын жаттау нәтижелі әдіс емес. Егер де сіз шет тілін жылдам меңгеріп алғыңыз келсе, оқып, аударудан бөлек, сабақты ойын түрінде балалар қызығатындай етіп те өзгертіп отыру керек. Соңғы кезде шет тіліне деген балалардың сұранысы өте жоғары. Бұл оқушылардың әр кезде есінде ұстайтын басты қағидалары. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте демекші, тіл үйрену еш уақытта артықтық етпейді. Қазақ атамыздың осы сөзінің жаны бар секілді. Өзге тілді меңгеру арқылы сіз басқа әлемге енесіз. Оған басқаша көзқараспен қарайсыз. Ағылшын тілі асқан жинақылық пен ұқыптылықты талап етеді. Адамның тұлғалық қасиеттерінің қалыптасуына көңіл бөледі. Ғалымдар шет тілін меңгеру үшін жалпылаштың пайдасы өте зор дейді. Жалпылаш айтумен көбірек шұғылданған балалар шет тілін тез игереді. Қазір де көптеген тіл үйрету орталықтарында бұл тәжірибені жиі қолданады. Мен ағылшын тілім 6 жастан бастап оқып отырым. Мен болашақта дүкенші болғым келеді.
біздер жазамыз, оқимыз, және тыңдаймыз, сөйлейміз. Сосын аударамыз. Оқушы кезден ағылшын тілін меңгеру, тілді жаттықтырып, оқушылардың қызығушылығын оятуға мүмкіндік береді. Ал әлемдік тіл ретінде бейресми түрде орныққан ағылшын тілін меңгеру ұлттың бәсекеге қабілеттілігін шыңдай түседі. Қазір ағылшын тілін білу уақыт талабы. Есбол, 14 ақпан, яғни бүгін Әулие Валентин күні. Бұл күнді әсіресе жастар қауымы күтіп, бір-біріне сыйлықтар жасап, мәресіре болады. Яс, жадыра. Әулие Валентин күні жақындағанда базар сөрелерінде осы түрлі түсті жүрекшелер мен ленталар, қызылды-жасылды қос ғашықтың суреті бейнеленген керемет бұйымдар көздің жауын алып жайнап тұрады. Әрине, олардың Валентинга деген атауы да бар екен. Я, дұрыс айтасың, ендеше бірге тамашалап көрелік. Жастар арасында 14 ақпан ғашықтар күні немесе Әулие Валентин күні ретінде белгілі. Деректерге көз жүгіртсек, бұл мейрам Батыс Европада 13 ғасырдан, ақшта 1777 жылдан бері мерекеленеді. Оның Қазақстанға және басқа да ТМД елдеріне келген кезі 90-шы жылдардың басы болып саналады. Әулие Валентин күнінде ыстық ықыласы мен шынайы сезімін білдіру үшін ғашық жандар бір-біріне жүрек пішінді құттықтау қағаздарды сыйға тартады. Оларды әдетте Валентинка деп атау қалыптасқан. Сауда орталықтарындағы сөрелерде түрлі түсті қағаздан жасалған аталмыш ашық хаттар мен ленталар, шарлар, қос ғашықтың суреті бейнеленген қызылды-жасылды жайнап тұрған бұйымдар мереке қарсаңында көптеп сатылады. Ал тұтынушылардың басым бөлігі мектеп оқушылары мен студенттер. Мейрам барлық жерде бірдей тойлана бермейді. Мәселен, Данияда сүйген адамына кептірілген ақ гүлді сыйға тарту дәстүрі болса, француздар бұл күні бағалы бұйымдарды сыйлайды. Ақштағы құттықтау қағаздары ассоциациясының мәліметі бойынша, танымалдылығы мен таралымы бойынша Рождество ашық хаттарынан кейінгі орында Валентинкалар алады екен. Жапондықтар алғашында бір-біріне тәтті тағамдарды тарту етсе, қазіргі таңда парфюмерия, косметика, әйелдер мен ерлерге арналған аксессуарларды сыйлауды әдетке айналдырған. Бірақ шоколад әлі күнге сұранысқа ие сыйлықтардың бірі. Аталмыш күнді атап өтудің қажеттілігі немесе керексіздігі бүгінгі қоғамда талай мәрте сынға да, пікір талқыға да түсіп жүр. Дегенмен, қалай болғанда да сүйіктілеріңізді тек атаулы күн емес, әрдайым аялап жүріңіз. Қыз емес қыздың аты қызыл алтын, көрінер толған айдай жүзі жарқын. Үлкенің алдын орап сөз сөйлемес, халқының сақтай білген ізгі салтын. Әрине, Мұқағали Мақатаев атамыздың қыздарға арнаған өлеңдері жетерлік. Солардың бірін біз бүгін поэзия айдарында назарларыңызға ұсынамыз. Қыздарды көрсем бір түрлі өзімнен өзім мұндонам. Тыям да бейғам күлкімді, өзімнен өзім сырбағам. Қымбатау қыздың армұны, қиынау қиын, тым қиын. Не болар екен тағдыры, үйіріліп соқса бір қойын. Тоймайды көзім жүз көрсем, жай қалған менің гүлдерім. Тон тұрып жерге күз келсе, не болар екен күндерін. Түрткілеп күдік жанымды, кетеді жүрек тыз етіп, әзірге жасыл бағымды отырмын міне күзетіп. Есбол, енді әне міне дегенше қыста бітіп жатыр. Енді біраз күннен соң жылы киімдерімізді тазалап, келесі жылға дейін оны таза әрі қауіпсіз жерге сақтауды ойластыра бастаймыз. Солай ғой. Дәл солай. Тон, пальто, ішек секілді сыртқы қалың киімдерді тазалаудың әдіс-тәсілдерін білмей жүрсеңіз, біздер бірер ақыл кеңес ұсынамыз. Ендеше кәдеңізге жарасын. Құндыз тонды күтіп ұстасаңыз 10-15 жыл игілігін көресіз. Себебі құндыздың терісі ұзаққа сақталады. Тек табиғи теріні ыстықтан қорғаңыз. Мәселен, жаңбыр астында қалсаңыз, тоныңызды фенмен кептірмеңіз. Мұндайда сырт киім өзін тез жоғалтады. Ішікті жылу жүйесінде жаюға болмайды. Жақсылап сілкіп жіберіп, құрғақ жерге іліп қойыңыз. Кейбір қыз-келіншектер тонды бүктеген күйі сандығында сақтайды. Тонды жалпақ ілгішке іліп, жарық түспейтін құрғақ, кеңірек жерде сақтаған
жан абзал, бірақ кие көбелек қараңғы жерге әуес келед. Одан сақтанудың қарапайым ғана әдісі. Матаны тұзды суға жуып, кептіріңіз. Дәл осы матамен тоныңызды орап, қабына салып, іліп қойыңыз. Киюге қарсы дәріні қап түбіне, немесе тонның қалтасына салған жөн. Айтпақшы, ішіктің қабы ауа өтетін материалдан тігілген абзал. Бітеу қапта сақталған тоннан қыста жағымсыз иіс шығуы мүмкін. Сондай-ақ құндыз терісінен тігілген киімді далаға шығарып күн сәулесіне ілуге болмайды. Қара қоңыр ішік кір көтерімді келеді. Оның тазалығын анықтаудың оңай бір тәсілі бар. Ішікті үрлеген кезде қылдары тез жатса, ішігіңіз таза, ал бір-біріне жабысып, ұрқыңыз бағынбаса тазалауды қажет етеді. Тонның қалтасы мен ұйық тұсы тез тозғыш келеді. Сондықтан сөмкеңізді ұйыққа аспай қолға ұстаған абзал. Сағат немесе басқа да металл зат жеңіне көп тимесе, ішігіңіз жаңа қалпында ұзақ сақталатын болады. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Гүл сыйлау арқылы адамдар бір-біріне деген ізгі тілектерін және ыстық ықыластарын білдіреді. Күнделікті өмірде біз гүлді үлкенге де, кішіге де ұсынып жатамыз. Алайда әрбір жағдайда әртүрлі гүл сыйлау керек екенін естен шығарып қоямыз. Расында сіз гүл сыйлай білесіз бе? Гүлді кімге және қандай жағдайда сыйлаған жөн? Ендеше бірге тамашалайық. Гүлдер не түрлі құлпырады, жетілді. Барлық дала өртеніп бара жатқан секілді. Табиғаттың тамаша тартуының бірі осы өлеңге арқау болған гүлдер. Көңіліміз тасып, шабыттанғанда көңілдегі сөзді дәл жеткізе алатын да осы гүлдер. Дегенмен жақыныңызға қуаныш сыйлау үшін тарту етер осы сыйымызды қаншалықты дұрыс таңдап жүрміз. Егер сіз үлкен кісіге, әжеңізге қонаққа бара жатсаңыз, онда гүл шоқтары барынша жеңіл, жылы түсті болғаны дұрыс. Мұндай түстердің алар орны ерекше. Себебі сыйыңызды қабыл алушының жасына деген құрмет байқалып тұрады. Ал егер бойжеткенге сыйлайтын болсаңыз, оның жөні бөлек. Барынша жұмсақ түстерден жасалған букет болса, жастықтың белгісіндей болып, құрбыңыздың ажарын ашып жадырата түседі. Мысалы, үйлену тойына немесе банкетке баратын болсаңыз, барынша үлкен әрі әдемі гүлдерді топтастырған жөн. Себебі үлкен ортаға кіргенде қолыңыздағы гүл тым кішкентай болса, бірден ыңғайсыздық тудырады. Ал мейрамханаға немесе саябақта кездесудің реті келіп жатса, керісінше кішкентай әрі әдемі еуропалық букетті сыйға тартыңыз. Кез келген мерекенің көркін кіргізіп, қуаныштың бесігіндей болған гүл атаулының қазірде жер бетінде 258650-ден астам түрі бар. Осыншама мол таңдануға кезіккенде сыйға тартуға жарайтынын қалай ажыратуға болады және мерекелерге қандай гүлдерді сыйға тартқан дұрыс. Адамзат өмірінде гүл осыдан 4000 жыл бұрын пайда болған. Орта ғасырда гүл өсіру сыйлы мамандықтардың бірі ретінде саналған. Гүлді түрі ағзаға теңеу тегін емес. Себебі кейбір гүлдер ауруға шалдықса, адам сияқты қызуы көтеріліп, тыныс алуы тарыла түсетінде анықталған. Осылай таңғажайып сыр мен сиқырға толы гүлді кейде бір сәттік қуаныш үшін кестіртіп алып, жақынымызды қуантамыз. Гүлді таңдап сыйлай білу адамның талғамын ғана емес, оның мәдениеттілігінен де хабар беретінін ұмытпаңыз. Сіз сыйлаған гүлдер әрдайым қуанышқа бөлеп, көтеріңкі көңілге ұялата берсін. ТДК Хрек арнасын күн сайын тағат сана күтетін қадірменді көрермендер. Өкінішке орай сейсенбілік эфиріміз өз мәресіне жетіп қалды. Естеріңізге сала кетейік, бүгін ақпан айының 14-ші жұлдызы күн сейсенбі. Қайырлы таң бағдарламасына берілген аз уақыт өз мәресіне жетті. Біз сіздермен келесі жүздескенше аман сау болыңыздар дейміз. ТДК 42 телеарнасы әрдайым әр шаңырақта қосылып болсын. Алда көретіндеріңіз жұлдыз жорамалайдары. Тоқты, бүгінгі күн сіз үшін өте ауыр болмақ. Өр көкіректігіңіз бен менменшілдігіңіз жағдайды одан әрі ушықтыра түспек. Барынша сабырлы болып, салқынғандылық танытқаныңыз жеке жүйеңізге жақсы болмақ. Торпақ, бүгін айналаңыздағы адамдармен тіл табысу қиынға соқпақ. Не айтқыңыз келгенін дұрыс жеткізе алмай, жақын адамдарыңызға дөрекі сөз айтуыңыз да ықтимал. Бәрі бірден болмады деп, бастаған ісіңізден бас тартуыңыз да мүмкін. Егіздер, бүгінгі күн сіз үшін көтеріңкі көңілге толы болып, отбасыңыздың ортасында өтпек. Өзіңіз туралы мәлімет таратудан сақ болыңыз. Бұл сәтті тиімді пайдаланған қарсыластарыңыз жалған ақпар таратып, жеке өміріңізге кері әсерін тигізуі мүмкін. Шаян, алға қойған мақсатыңызға жетіп, аяқ асты пайда болған қиын мәселелердің шешімін оңай табасыз. Осы күнге дейін оқып білген, көрген, жеткен дарыныңыз бен біліміңізді жиналған жұрттың алдында көрсетуге қолайлы уақыт. Арыстан,
бүгін сізді ұсыныстар күтіп тұр. Алайда жеке өміріңіз бен жұмысыңызды не оқуыңызды араластырып, жақын қарым-қатынастарға жол бермеуге тырысыңыз. Бекеш, алға қойған мақсатыңыз бен таңдаған жолыңыздан таймай кертуге тура келеді. Сіз үшін жеңістің құны ауыр болмақ. Сондай-ақ, өміріңізге жаңа өзгерістер енгізу үшін жаңа танысқан адамдарыңызбен кездесуіңіз де ықтимал. Таразы, бүгін айыңыз 10-нан туып, жұлдыздар сізді қолдамақ. Әртүрлі сипаттағы мерекелер мен кештерге баруға, жаңа таныстар табуға қолайлы уақыт. Тіптен тың жобамен жұмыс бастауға мүмкіндігіңіз көп. Сары шаян, қызықты кездесулер, танысулар күтіп тұр. Күтпеген кедергілер болуы мүмкін. Алайда сіздің тапқырлығыңыз басшылықтың пікірін өзгертеді. Армандарыңыз шындыққа айнала бастайды. Мерген, еңбегің қатты болса, тапқаның тәтті болар. Жұмысқа бар күш-жігеріңізді салып, берілген мүмкіндікті жіберіп алмауға тырысыңыз. Жаңа бастамалар мен ұсыныстарға басқа көзқараспен қарап, тың ойларыңызды ортаға салудан тайсалмаңыз. Тауешкі, бүгін ойланбай әрекет етуден сақ болыңыз. Сіздің сипаттамаңыздағы ең жағымсызы оқиғаны дұрыс бағалай алмауыңызда болып отыр. Тіптен сізді тура жолдан тайдырушылар пайда болуы мүмкін. Туғыш, айналаңызда болып жатқан оқиғаға салқынғандылық танытып, сабыр сақтаңыз. Жаңа істі бастамай тұрып, алға қойған мақсатыңызбен бұл қызмет не беретінін саралап алыңыз. Бәріне бірден қол жеткіземін деп, барыңыздан айырылып қалудан сақ болыңыз. Балықтар, бүгін сіз үшін жағымды жаңалықтармен, жаңа кездесулермен қатар іскерлік ұсыныстарға толы болмақ. Алға қойған мақсатыңызға жету үшін өте қолайлы уақыт. Алайда адамдардың тілін табу оңайға соқпауы ықтимал.